Екінші қабаттан енді жоғарылаймыз. Балабақшаның жетіспеушілігі талапқа сай келмейтін балабақшалардың көбеюіне түрткі болып отырған сыңайлы. Қазір жоғары қабаттардағы пәтерлерді бөбек жайға айналдырып алғандар аз емес. Халықта қайтсын, баласын қалдыратын жер таппаған соң бұған да көнеді. Бірақ қауіпсіздікті де естен шығармауды жөн санаса жөн болар еді. Ақбөпе Тәңірберген заңсыз балабақшаларға барып қайтты. А у меня сын, ему 3 годика, мы бы хотели прийти посмотреть ваш садик. У нас 2 группы, старшая, младшая. В младшей группе человек 7-8, в старшей группе тоже человек 7-8. А детей принимаете с 7 утра, да, вроде бы? С 7 утра до 8 вечера. Ага, окей, хорошо, место есть. Да, да, место есть, можете подходить, посмотреть. Шақырған мекен жайға келдік. Бұл кәдуілгі тұрғыны кешені, бірақ бұның ішінде бала бақша бар. Ешқандай тақтайша, ешқандай белгіленбеген, бірақ олар интернет арқылы балаларды қабылдайды екен. Мұна есік болу керек, қателеспесем. Бұнан қарап, ішінде бала тәрбиеленіп жатқан бала бақша деп айтуға келмейді. Қарапайым пәтер сияқты. Здравствуйте. Детский садик, да? Ага. Телеканал Хабар. Можете показать? А девушка, откройте. Покажите. Почему так закрываете? Это же детский садик. Мы хотели бы посмотреть, каким образом вы работаете. Көрдіңіздер, бұл бұның ішінде балаларын тұрғанын мен көріп үлгердім. Оны камерамен көрсетіп үлгере алмай қалдық, бірақ ішіндегі тәрбиешілер есікті жауып алуға ұмтылды. Қазір көршілерінен сұрап көрейік, бұл бала бақша қай уақыттан бер жұмыс істейді? Мен біз 2 жыл тұрамыз осында, 2 жылдан асып кетті. Сол уақыттан бер істеп отырмыз. Оған дейін де сен шығар? Біз жаңа есігін қағып едік, ашпады. Білмедім неге ашпайды. Қағып көріңіз. Ол таңертең келген көрдім, кешке алып кеткен көрдім бала. Телевизордан қорқып тұр ма? Білмедім неге қорқып жатқан. Түсінесіз ғой, бәрі дұрыс болса қорықпайды ғой. Қазір келесі мекен жайға келе жатырмыз. Бұл жерде де дәл осы тұрғын үй кешенінде де балабақша орналасқан. Тұрғындар 4-ші подъезде деп жол көрсетті. Қазір хабарласып жатырмыз бірінші. Алло, саламатсыз ба? Я хотела узнать насчет садик. Есть места у вас? Да. 105-ші пәтерде бала бақша бар. Ол жердегілер бізге қонақжайлық таныта ма, қазір оны көреміз. Здравствуйте, откройте, пожалуйста, родительница. Меня закрыли, ушли. А детей как забрать будем? Каких детей? Которые вы воспитываете. Нет у меня детей здесь. Это разве не садик? Да, незаконно. Лучше не надо. Не надо? Это знаешь? Ага. Қақпасының аржағынан осылай деп сыбырлаған тұрғынның бір сыры болу керек. Есігін ашты. Бірақ камера алдында жүзін көрсеткісі келмеді. Қорқады екен. Бұл күйеу, бұлар ғой. Ас болып келеді. Тюремчик дейді ғой. Я тоже против. Неше түрлі адамдар әкелді. Все уже алып кетті. Балалар ма? Балаларын алып кетті. Түскен балаларын алып кетті. Мен айтты деме, байым мен өлтіріп қояды. Мені құпияның беті енді ашылған сияқты. Бұл балабақшаның көршісі мән жайды бізге осылай деп түсіндірді. Сондықтан құрметті ата-аналар балаларыңызды мұндай жерде орналасқан балабақшаларға апарар кезде ойланыңыздар. Бұған дейінгі біз барған балабақшалар камераны көріп шошып есіктерін ашпай жатыр. Сондықтан қолымда телефоным жасырын камераға түсіруге кетті. Келген келесі балабақша тұрғын үйдің 3-ші қабатында орналасқан екен. Дәлізде жүрген мына азамат, мұнда ешқандай балабақша жоқ деді. Телефонмен алдын ала кескенімізді айтып едік, жол көрсетті. Неше жаста, неше жасқа дейінгі балабақша болады? 1.5 жаста, 5 жасқа дейінгі балабақша. Нянька, өзіңіз ба? Жалғыз өзіңіз қарайсыз, 10 жаста. Бізде 7 жаста.
Кетсеңіз, а? Квартираны тазып қалып алған сіздерге. Законны же все, да? Мен барған хабарласқан жасырын балабақшалардың бірде баланың құжатын сұрамады. Сұрағаны 20-30 мың теңге. Бірақ балабақша тұрғын үйдің ішінде орналаспау керек. Үшінші, төртінші қабат түгілі бірінші қабатында да. Ал сіз перзентіңізді 5 жылда бір рет аттестациядан өтпейтін. Аттестацияны айттымау, тиісті құжаты да жоқ, тығылып жұмыс істейтін осындай балабақшаларға сеніп қалдырар ма едіңіз?